1995 жылы Қарағанды облысының Егінді Бұлақ ауылында Қазбек биге ескерткіш орнатылды. Көркем сөздің шебері халық арасында Қаз дауысты Қазбек атымен танылған. Осыдан 15 жыл бұрын Ақмола облысының Атбасар қаласында жазушы Ілияс Есенберлиннің мұражай үйі ашылып, қаламгер тұрған үйге ескерткіш тақта орнатылды. жылдың 30-шы желтоқсанында Токиода Азия аумағындағы алғашқы метро жолағы ашылды. жылдың 30-шы желтоқсанында ағылшын жазушысы, ақын және көптеген новеллалардың авторы Ридьярд Киплинг дүниеге келді. Ол танымал «Джунгли» кітабы мен «Ким» туындыларын жазған, әдебиет саласы бойынша берілген алғашқы Нобель сыйлығының авторы. 1891 жылы 30-шы желтоқсанда Чикаго қаласында Сергей Прокофьевтің «Любовь к трем апельсинам» операсы орындалды. Шығарма италиялық драматург Карло Готцидің ертегі пьесасының негізінде қойылған.